Шымкентте жақында ғана балалар ауруханасы жанынан ашылған кардиохирургия бөлімшесінде шеберлік сабақтар өтті. Астанадағы ұлттық кардиохирургия ғылыми орталығының бөлімше меңгерушісі Дмитрий Горбунов бастаған бір топ маманда жергілікті дәрігерлермен бірлесіп бір жастан 5 жасқа дейінгі 4 сәбиге операция жасады. Туа біткен ақауларды түбегейлі түзету бойынша ашық жүрекке жасалған күрделі операциялар көбінесе Елордада немесе Алматыда ғана болатын. Кейбір тұрғындар тіпті шетелге баруға мәжбүр еді. Жалпы оңтүстік Қазақстан облысында 356 бала осындай аурумен арнайы есепте тұр. Қазір мемлекеттің қолдауымен бұл саланы дамытып, заманауи құрал жабдықтармен қамту жағы да жыл өткен сайын жақсарып келеді. Мәселен, осы бөлімшені жабдықтауға биыл бюджеттен 850 миллион теңге бөлініпті. Мамандарды өз елімізбен шетелдерде тағылымдамадан өтіп, біліктіліктерін шыңдауда. Бұған дейін Израиль, Беларусь, Ресей сияқты мемлекеттермен тығыз қарым-қатынас орнатқан шымкенттік дәрігерлер шеберлік сабақтарының жалғасын табатынын айтады. Туғаннан бастап бір күннен кейін, екі күннен кейін операциялар жасап жатырмыз. Жылына 160-170 операция. Кардиохирургиялық парақтан басқа парақтар жасаймыз. Жақында Польшамен келісім жүргізіп жатырмыз. Литвамен қазір тағы келісім жүргізіп жатырмыз. Чем ол жаққа барып оқып келгеннен гөрі солар осы жерге келіп біраз операция жасап, біреудің ақылы болады, бір жерде кемшілігі болады. Жаңадан шыққан дәрі-дәрмек бар, оборудование бар. Біз өзімізге шақырып жасаймыз деген ойдамыз.